Өзбекстанның Сухандария облысында сел жүріп 750 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Ресми дерек бойынша табиғаттың тосын мінезінен 8 адам ажал құшты. Осы аптада жауған нөсер жауын таудағы қардың тез еруіне себеп болды, дейді құтқарушылар. Төтенше жағдайлар министрінің мәліметінше өзен арнасына сыймай сай саламен ағып бірнеше ауылдың ішін басқан. Осыған орай өңірлерде арнайы штаб құрылып тұрғындарды құтқару үшін барлығы 600-ден аса адам мен 200-ден астам техника жұмылдырылды.